Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев еуразиялық интеграцияның авторы әрі негізін қалаушы. Мәскеу қаласында өткен брифинг барысында Ресей сыртқы істер министрлігі тамыды елдер бойынша бірінші департаментінің директоры Михаил Евдокимов осылай деп мәлімдеді. Журналистермен кездесу барысында ол кедендік одақ пен бірыңғай экономикалық кеңістіктің сәтті жұмыс істеп жатқанына тоқталды. Мәселен, былтыр Қазақстан, Ресей және Беларусь елдерінің арасындағы өзара тауар айналымы 40% артса, биыл кедендік одақ елдерінің ішкі жалпы өнімі 4% ұлғайды. Ең үлкен 5% өсім Қазақстанның экономикасына байқалған. Сонымен қатар ортақ кеңістік құрылғалы бері көптеген ресейлік компаниялар бас кеңселерін Қазақстанға ауыстырып, біздің елде тіркеле бастаған. Себебі үш мемлекеттің ішіндегі ең қолайлы бизнес ахуал Қазақ елінде. Министрлік өкілі сонымен қатар еуразиялық интеграцияның келешегін талқылау үшін үш елдің президенттері осы жылдың соңында Мәскеуде бас қосатынын хабарлады. Михаил Евдокимовтың айтуынша, бұл күндері тараптар Нұрсұлтан Назарбаевтың тағы бір тың бастамасын қызу талқылап жатыр. При снятии контроля на границе. Шекарадағы бақылау алынып, сауда-саттық жасау жеңілдеген сайын белгілі бір деңгейде қауіп-қатер де артады. Яғни бизнесмендер түрлі қаржылық құйтырқылықтарға барып, контрабандалық тауарлардың мөлшері артуы мүмкін. Сондықтан қазір тараптар Қазақстан президентінің еуразиялық полициялық ұйым құру туралы бастамасын жан-жақты талқылап жатыр. Жалпы алғанда бұл ұсыныс қолдау тауып отыр. Алдағы уақытта бұл мәселеге қатысты нақты шешім қабылданады деп ойлаймын.